Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бұл қарапайым математика және сіздермен бірге Мейірбек Жоламан. Бүгін біз номері 9-шы сабағымызды бастаймыз. Миллиграмм. Қазақстандағы күз мезгілі. Массаның жаңа өлшем бірлігі миллиграммен танысасын, шамалар мәнін салыстырасын. Бірінші есеп. Масса бірліктерінің өзара байланысын есіне түсір. А нұсқасы. Арман, киттің массасы 3 тонна. Әлия, киттің массасы 30 центнер. Ал Айна, киттің массасы 3000 килограмм екендігін айтты. Олардың қайсысы дұрыс айтты? Қараңыздар, шешуі 3 тонны, ол 30 центнерге тең болады, немесе ол 3000 килограммға тең. Ол мына жерде көрсетілген. Қараңыздар, 1 грамм, оны біздер 1000-ға көбейтетін болсақ, ол 1 килограмм болады. 1 килограммды 100-ге көбейтетін болсақ, ол 1 центнер болады. Ал 1 центнерді 10-ға көбейтетін болсақ, ол бізде 1 тоннаға тең болады. Олай болса жауабы, олардың барлығы дұрыс айтты. Әнұсқасы, жаз дейді. Мысалы, 1 килограмм ол 1000 грамға тең. 1 тонна 1000 килограммға тең. 1 центнер 100 килограммға тең, 1 тонна 10 центнерге тең. Есіне сақта, миллиграмм бұл массаның кіші өлшем бірлігі. 1 грамда 1000 миллиграмм болады, ал 1 килограммда 1 миллион миллиграмм болады. Екінші есеп, миллиграммен нені өлшейтінін қара, өз мысалдарыңды ұсын дейді. Мысалы, 500 миллиграмм, ол бізде дәрі болуы мүмкін, 300 миллиграмм ол мысалы бір сондай ұсақ. Мысалы, қант болуы мүмкін, немесе одан да жеңіл нәрсе болуы мүмкін. Немесе 3 грамм 25 миллиграмм дейді. Ол бізде мысалы сақина. Үшінші деп, миллиграммен көрнектеп өсу ретімен жаз. 5 грамм 200 миллиграмм, ол бізде 5200 миллиграмм болады. 3 грамм 61 миллиграмм, 3061 миллиграмм болады. 4 грамм 35 миллиграмм, 4035 миллиграмм болады. 1 килограмм 20 грамм, ол бізде 1020 грамм, немесе 1 миллион 20 мың миллиграмм болады. Енді оларды өсу ретімен жазуымыз керек. Бұны біздер барлығын миллиграммға айналдырдық. Сондықтан біз кімнің үлкен, кімнің кіші екенін байқай аламыз. Ол бізде мысалы біріншісі 3 грамм 61 миллиграмм. Одан үлкені 4 грамм 35 миллиграмм. Одан үлкені 5 грамм 200 миллиграмм. Одан ең үлкені 1 килограмм 20 граммға тең. Төртінші есеп. Оқы. Әр есеп үшін өрнектің сұлбасын таңда. Есептерді шығар. А нұсқасы. Бір облыстың картоп өсірушілері 70571 тонна картоп жинады. Ал облыс халқына 90000 тонна картоп қажет. Басқа өңірлерден қанша тонна картоп әкелу керек? Жинады 70571 тонна, қажет 90000 тонна, әкелу керек қанша тонна? Азайтатын болсақ, 19429 шығады. Жауабы басқа өңірлерден 19429 тонна картоп әкелу керек. Ән нұсқасы. Биылғы жылы бір облыстың бағбандары 86000 килограмм алма жинады. Бұлтыр бұдан 6525 килограмм алма мен алма кем жиналған. 2 жылда барлығы қанша килограмм алма жиналды? Биыл 86000 килограмм, бұлтыр белгісіз, бірақ 6525 килограммға кем дейді. Барлығын тауымыз керек. Кем десе азайтамыз. Азайтатын болсақ, бізде 79445 шығып тұр. Және біздер биылғы мен бұлтырғыны қосатын болсақ, 165445 шығып тұр. Жауабы 2 жылда барлығы 165445 килограмм алма жиналды. Бұл нұсқасы. Биыл бір облыстың күріш өсірушілері 502525 тонна күріш жинады. Былтыр бұдан 5456 тонна күріш кем болды. Алдыңғы жылы былтырғы жылға қарағанда 2315 тонна күріш кем болды. Алдыңғы жылы қанша тонна өнім жиналды? Биылғысын жазып қоямыз. Былтырғысы 5456 тоннаға кем дейді. Алдыңғы жылы белгісіз, ол былтырға қарағанда 2315 тоннаға кем дейді. Енді біздер былтырғыны қарайық. Мына жерде кем дегенін азайтамыз. Азайтатын болсақ, бізде 497669 шығып тұр. Ал енді алдыңғы жылды табатын болсақ, бізде кем не тұр, оны азайтатын болсақ, 494724 шығып тұр. Жауабы алдыңғы жылы 494724 тонна өнім жиналды. 5-ші деп анықтасы. Калькуляторды пайдаланып, күзгі, қысқа, көктемгі, жазғы каникулдың әр қайсы қанша уақытқа созылатынын есепте. Тәулікпен, мысалы, күзгі, ол 7 тәулікке созылады, мысалы, күзгі каникулды, күзгі демалыс. Одан кейін қысқы каникул 11 тәулік, көктемгі каникул 12 тәулік, жазғы каникул 98 тәулікке дейін. Енді біз оларды сағатқа айналдыратын болсақ, 7 тәулік ол бізде 168 сағатқа тең болады, 11 тәулік 264 сағатқа тең болады, 12 тәулік 288 сағатқа тең, 98 тәулік 2352 сағатқа тең болады. Бұнысқасы, жаңағы енді осы сағаттарды минутқа айналдыратын болсақ, 168 сағат 10080 минутқа тең, 264 сағат 15840 минутқа тең, 288 сағат 17280 минутқа тең, ал 2352 сағат 141120 минутқа тең болады.
бес рецептінің әнұсқасы калькуляторда есептеуге арнаған қызықты тапсырмалар ойлап тап. Оны сыныптастарын құрастырған тапсырмалармен ауыстыр және оларды орында. Қаңтар айында неше тәулік, неше сағат, неше минут бар? Қаңтар айында 31 тәулік бар. Ол бізде 144 сағатқа тең. Оны есептедік, біздер деген бір тәулікте 24 сағат бар. Сондықтан 31-ді 24-ке көбейттік. Бізде 144 сағат бар екен. Жаңа бір айында, қаңтар айында. Енді оны минутқа айналдыратын болса, оны 60-қа көбейтеміз. Көбейткен кезде 44640 минут шығып тұр. 6-шы есеп. Сандармен ойын ойна. Өрнектерді дәптеріне баған түрінде жаз және есепте. 7, 6, 2, 1, 0 цифрларынан ең кіші және ең үлкен 5 сандарды құрастыр. Олардың айырмасын тап. Айырманың цифрларынан ең үлкен және ең кіші сандарды құрастыр. Тағы да айырмасын тап. Амалдар тізбегін осылай 3 рет қайтала. Ең үлкен сан ол бізде 76210 болады. Ең кішкентайы 10267. Оларды азайтатын болсақ 65943 шығады. Енді осы 6, 5, 9, 4, 3 деген сандардан үлкен сан құрастырайық. Ол бізде 96543 болады. Ал кішкентай санымыз ол 34569 болады. Оны азайтатын болсақ, ол бізде 61974 шығады. Енді осы 6, 1, 9, 7, 4 цифрларынан сан құрастыратын болсақ, ол бізде 97641 шығады. Ал кішкентай сан ол бізде 14679 болады. Азайтатын болсақ, 82968 шығады. Біз енді оны азайттық, бағандап шығарған болатынбыз, мінекей төменде көрсетілген. 7-сеп тапсырманың орында. Әлия қалаларын ара қашықтығын сайттан автокөлік жолдары бойынша білді. Атыраудан қай қала алыс орналасқан? Қанша километр алыс? Атыраудан Өскеменге дейін 3393 километр. Атыраудан Таразға дейін 2653 километр. Бір-бірін салыстырып қанша километр алыс екенін табайық. Бас айтатын болсақ, 740 шығады. Жауабы Өскемен қаласы Тараз қаласына қарағанда Атыраудан 740 километрге алыс орналасқан. 8-сеп тапсырманың орында. Өзің тұратын елді мекеннен Нұрсұлтан қаласына дейінгі арақашықтық қанша километр екенін анықта. Егер сен Нұрсұлтан қаласында тұрсаң, онда Алматы қаласына дейінгі арақашықтық тап. Өзің тұратын елді мекеннен ең жақын орналасқан үлкен қалаға дейінгі арақашықтықты анықта. Осы арақашықтықтарды салыстыр. Орал қаласынан Нұрсұлтан қаласына дейінгі арақашықтық 1988 километр. Нұрсұлтан қаласынан Алматы қаласына дейінгі арақашықтық 1227 километр. Орал қаласынан Ақтөбе қаласына дейін 405 километр болады. Енді біздер олар салыстырып көрейік. Мысалы, 1988 километр 1227 километрден артық болады. Немесе, 1227 километр 405 километрден артық болады. 9-шы есеп, есепті шығар. Әлия әкесімен бірге бақшадан массасы 1 килограмм, 2 килограмм, 3 килограмм, 4 килограмм, 5 килограмм, 6 килограмм және 7 килограмм болатын 7 асқабақ жинап алды. Асқабақтарды 4 тибетке әрқайсысында массасы 1-дей болатындай бөліп салды. Мұны олар қалай орындады? Егер барлық осы себеттердегі біздер барлығын қосатын болса асқабақтарды, онда бізде деген 28 килограмм болады. Оны 4 себетке бөлетін болсақ, әр себетте 7 килограмм болу керек. Олай болса, оны қалай бөлеміз? Мысалы, бірінші себетке 1 килограмм мен 6 килограммды саламыз. 7 килограмм болады ау, қосқан кезде. Екінші себетке 2 килограмм және 5 килограмм асқабақ саламыз. Ал тағы біреуіне 3 килограмм және 4 килограмм асқабақ саламыз. Енді жауабын жазайық. Жауабы бірінші себетке 1 килограмм және 6 килограмм асқабақтарды, екінші себетке 2 килограмм және 5 килограмм асқабақтарды, үшінші себетке 3 килограмм және 4 килограмм асқабақтарды, төртінші себетке 7 килограмм асқабақ салады. Мына төртінші себетке тек қана 7 килограмм асқабақ салуға болады. Сонда барлығында 7 килограмм асқабақ пайда болды. 10-шы есеп, есепті шығар. Анасы Әлияға 45 қызанақты 3 ыдысқа бөліп сал, екеуіне теңдей, ал үшіншісіне алдыңғы 2 ыдыстың әр қайсына қарағанда 2 есе аз сал деп тапсырма берді. Әлия қызанақтарды қалай салады деп ойлайсың? Енді біздер оны 3 ыдысқа салуымыз керек. Барлығы болған кезде 45 шығып тұр. Қараңыздар, олай айтты. Екеуі тең деп айтты. 2x 2x деген сияқты. Ал енді тағы біреуі 2 есе аз деп айтты. Мысалы 2x болса, оның жартысы x болады. Барлығын қосқан кезде 5x болады, 5x 45-ке тең болады, x табу үшін 45-ті 5-ке береміз, ол бізде 9-ға тең болады. X соны 9 қоямыз, 2, 9, 18, 2, 9, 18, барлығын қосқан кезде 45 шығып тұр. Жауабы, Әлия бірінші ыдысқа 18 қызанақ, екінші ыдысқа 18 қызанақ, үшінші ыдысқа 9 қызанақ салды. 11-ші есеп, есепте және тексер. 900487 азайтылған 45789. 7-ден 9 азайтылмаймыз, 8 ондықтан көмек сұраймыз, ол бізге 1 ондықты көмек береді, 1 ондық 11-лік кетен, 10-ға 7 қосқанда 17, 17-ден 9 алғанда 8 шығады. Одан кейін мына жерде 7 болады, 7-ден 8 азайтылмаймыз, сонда 4-тен көмек сұраймыз, 10 ондықты көмек береді, 10-ға 7 қосқанда 17, 17-ден 8 алғанда 9 шығады. Одан кейін мына жерде 3 болады, 3-тен 7 азайтылмаймыз, қасындағы 0-лерден көмек сұрамаймыз, 9-дан көмек сұраймыз, ол бізге 100-лікті көмек береді,
мына жерде 9 ондық және 9 бірлік сияқты, иә. Сондықтан деген мына жерде 9 емес алғанда 4 шығады, 94 алғанда 5 шығады, мына жерде 8 болады. 804 мен 698. Енді біздер тексеретін болсақ, қосуымыз керек. 804 мен 698-ге 45189-ды қосамыз. 8-ге 9 қосқанда 17, 7-сін жазамыз бір ойда. 1-ге 9 қосқанда 10, 10-ға 8 қосқанда 18, 8-ін жазамыз бір ойда. 1-ге 6 қосқанда 7, 7-ге 2, 7-ге 7 қосқанда 14, 4-ін жазамыз бір ойда. 1-ге 4 қосқанда 5, 5-ге 5 қосқанда 10, 0-ін жазамыз бір ойда. 1-ге 5 қосқанда 6, 6-ға 4 қосқанда 10, 0-ін жазамыз бір ойда. 1-ге 8 қосқанда 9, 9,487 шығып тұр, яғни ол дұрыс. Келесі 647,802-ге 145,009-ды қосатын болсақ, ол бізде 792,811 шығады. Тексереміз. Енді біздер азайтамыз, да? 792,811-ден 145,009 азайтамыз. Сонда бізде 647,802 шығады. Келесі 902,156-дан біздер 87,099 азайтамыз. Азайтқан кезде 815,057 шығады. Енді тексеретін болсақ, қосамыз. 815,057-ге 87,099 қосамыз. Қосқан кезде 902,156 шығады. Келесі 378,992-ге 524,100 қосамыз. Қосқанда 903,092 шығады. Ал енді тексеретін болсақ, азайтамыз. 903,092-ден 524,100 азайтамыз. Ол бізде 378,992 шығады. Келесі бізде 563,409,158-ден 56,143,000-ды азайтамыз. Азайтатын болсақ, қараңыздар, азайтайық, көрсетейік. 8-ден 0 алғанда 8 шығады, 5-ден 0 алғанда 5, 1-ден 0 алғанда 1, 9-дан 3 алғанда 6 болады. 0-ден 4 азайтылмаймыз, 4-тен көбейтеміз, 10-дықты береді. 10-дан 4 алғанда 6 шығады. 3-ден 7 азайтылмаймыз, 3-тен көбейтеміз, 10-дықты көмек береді. 10-ға 3 қосқанда 13, 13-ден 7 алғанда 6 шығады. 2-ден 6 азайтылмаймыз, 6-тан көбейтеміз, 10-дықты көмек береді. 10-ға 2 қосқанда 12, 12-ден 6 алғанда 6 шығады. Одан кейін мына жерде 5-тен 5 алғанда 0 болады, 5-ті жазып қоямыз. Сонда бізде 506,666,158 шығады. Енді біздер тексеретін болсақ, қосамыз. 506,666,158-ге біздер 56,143,000-ды қосамыз. Қосқан кезде 563,409,158 шығады. Келесі бізде 1 миллиард. 1 миллиард, бұл жерде 9 нөл бар. 1 миллиардтан біздер деген мына 454,360,007-ні азайтамыз. Мына жерде 0-ден 7-ні азайтылмаймыз. Сондықтан не істейміз? Мына жерде тұрған 1 миллиард, 1 миллиардтан жаңағы көмек сұраймыз. Ол бізде 9, бізде ол деген 900 миллион жаңағыдай, солай 9 9 деп 900 миллион, содан кейін 90 миллион, 9 миллион жаңағыдай, содан кейін 900 мың деген сияқты әрқайсысын 9-дан береді. Содан кейін ең соңында 10 бірлік, 10-ға 7 алғанда 3 болады, 9-дан 9 алғанда 0, 9-дан 0 азайтқанда 9, 9-дан 0 алғанда 9, 9-дан 6 алғанда 3, 9-дан 3 алғанда 6, 9-дан 4 алғанда 5, 9-дан 5 алғанда 4 және 9-дан 4 алғанда 5, 545,639,993 шығады. Енді біздер тексеретін болсақ, қосамыз. 545,639,993-ке 454,360,007-ні қосамыз. Қосқан кезде 3-ге 7 қоссамыз 10, 0-ін жазамыз 1 ойда, 1-ге 9 қосқанда 10, 0-ін жазамыз 1 ойда, 1-ге 9 қосқанда 10, 0-ін жазамыз 1 ойда, 1-ге 9 қосқанда 10, 0-ін жазамыз 1 ойда, 1-ге 3 қосқанда 4, 4-ге 6 қосқанда 10, 0-ін жазамыз 1 ойда, 1-ге 6 қосқанда 7, 7-ге 3 қосқанда 10, 0-ін жазамыз 1 ойда, 1-ге 5 қосқанда 6, 6-ға 4 қосқанда 10, 0-ін жазамыз 1 ойда, 1-ге 4 қосқанда 5, 5-ге 5 қосқанда 10, 0-ін жазамыз 1 ойда. Содан кейін 1-ге 5 қосқанда 6, 6-ға 4 қосқанда 10. Сонда бізде 1 миллиард шығып тұр. Осымен құрметті оқушылар, біздер бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған Мейірбек Жоламан. Келесі сабақта кездескенше.